Сәлем, сәлем, қалайсыңдар оқушылар, сіздермен бүгін мен Нұрғал Сәрсенбекұлы және бүгінгі тақырып квадрат үш мүшенің сызықтық көбейткішке жіктеу. Яғни біз алдындағы мәселе есептерде или болмаса анау квадраттық теңдеулер шығарған кезде факторизейшн деп қойушы едік қой, қысқаша тез және шығару әдісі, тура сол әдісі. Яғни қара мына x квадрат минус 3x плюс 2 тең 0 дейді. Ең простой әдіс бізде мысалы бұл дискриминант, яғни квадрат теңдеу шешуге дейінгі әдіс, ең оңай тәсіл. Мына x квадрат минус 3x плюс 2 тең 0 дегенде сен былай жіктейсің. X квадрат деген ол x пен 2-тің көбейтіндісі, ал 2 деген ол 2 мен 1-дің көбейтіндісі. Енді алып көбейтіп көресің былай, крест на крест. X-қа 2-ні көбейтсек 2x, X-қа 1-ді көбейтсек x, екеуінің қосындысынан плюс 3x шығады. Ал бізде минус 3x шығу керек, сол үшін екеуінде минус 2, минус 1 деп алам. Енді ойланып көресің, минус 2-ке минус 1-ді көбейтсек плюс 2 шығады, иә? Демек мынау дұрыс деген сөз. X-қа минус 2-ні көбейтсек минус 2x, X-қа минус 1-ді көбейтсек минус x, екеуінің қосындысынан минус 3x. Демек x 1-ді енді мынаның арасына көбейтіп жіктейсің. Мына x пен минус 2-ні бір жақ шыға аласың, x пен минус 1-ді бір жақ шыға аласың, тең 0. Енді әрқайсысын жеке-жеке 0-ге теңестіресің, x минус 2 тең 0, x минус 1 тең 0, x-тен 2 шығады, x-тен 1 болады. Осылайша шешімін тауып алуға болады. Енді мына жақта бізде 4 түрлі есеп, осы 4 түрлі есепті біз тағы да шығарып көреміз. Енді 14x квадрат плюс 29x плюс 12 тең 0 дегенді жіктеп көрейік. 14x квадрат деген ол 7x пен 2x-тің көбейтіндісі. Бұл қатып қалған заңдылық емес, может 14x квадратты біз 14x пен x-тің көбейтіндісі деп алсақ та болады. Ал 12 дегеніміз не? 12 дегеніміз ол 4 пен 3-тің көбейтіндісі. Енді қарайсың, егер қазір былай көбейтсек, қосындысы 29-ды бере ма, бермей ма, соны көресің. 2x-қа 4-ті көбейтсек 8x, 7x-қа 3-ті көбейтсек 21x. Екеуін қосасың, екеуінің қосындысынан ортасындағы мүше шықса, демек дұрыс деген сөз алынған сандар. Енді шешімін табу үшін 7x-тен деп кері таңбаға бірден теңестіріп аласың. x1-тен минус 4 бөлінген 7, 2x-тен минус 3 болса, x-тен минус 3 бөлінген 2 деп шешімін табу аласың. Неге кері таңбаға теңестіресің? Себебі бұл жерде сен көбейтші жіктейсің дәл осылай. Және мынаның әрқайсысын қазір 0-ге теңестірген кезде минус 2 еді, плюс 2 шықты, минус 1 еді, плюс 1 шықты. Тура сол секілді сен мынаның бәрін жақшаға, ойша жіктедің деп ойлайсың да, әрқайсысын жеке-жеке 0-ге теңестіресің. Сол кезде шығатын шешім бұл. Енді қарайсың, мысалы 21x квадрат минус x минус 10. 21x квадрат деген ол 7x пен 3x-тің көбейтіндісі. Ал 10 дегеніміз не? 10 дегеніміз ол қанша мен қанша деп алсақ болады? 5 пен 2 деп алсақ болады, иә? Бірақ таңбасына байлау керек. Бізде неқта минус 10 деп тұр. Ал енді 5-ке 2-ні көбейтсек плюс 10 шығады, сол себепті екеуінің біреуіне минус қою керек. Мен аламын да үлкеніне қоямын. Неге? Себебі 3x-қа 5-ті көбейтсек минус 15x. Ал 7x-қа 2-ні көбейтсек 14x, екеуінің қосындысынан бізде минус x шығады. Яғни мына ортасындағы мүше шығатындай қылып аласың. Түсінікті ғой мына таңбаны. Енді арай 7x тең деп кері таңбасына теңестіресің плюс 5-ке, x-тен 5 бөлінген 7. Арай 3x-тен минус 2 болады да, x-тен минус 2 бөлінген 3 болып шешімдерін тауып аласың. Ең соңғы мысалымыз қалды, осыны түсіндіре салайық, сонымен біздің тақырыбымыз аяқталады. 35x квадрат минус 38x плюс 8 тең 0 дейді. 35x квадрат деген ол 7x пен 5x-тің көбейтіндісі. Ал 8 дегеніміз не? 8 дегеніміз ол 2 мен 4-тің көбейтіндісі. 2 мен 4 деп дәл осылай алсақ болады, немесе 4 пен 2 деп алсақ болады. Қалай алған дұрыс? 2 мен 4 деп алған дұрыс. Неге? Екеуінде еще минус пен аласың. Себебі минус 2-ке минус 4 көбейтсем плюс 8. Енді қарайсың, 5x-қа минус 2-ні көбейтесің, минус 10x. 7x-қа минус 4-ті көбейтесіз, минус 28x. Енді екеуінің қосындысынан ортасындағы мүше шығу керек, минус 38x. Ал бізде мұнда шығып тұр. Түсінікті ғой, сол себепті мына жақта 2 мен 4 деп алдық, 4 пен 2 емес. Былай көбейтілген кезде x болып, яғни пропорцияның қасиетіне ұқсайды, мына жоғарғысы мен үстіңгісі, үстіңгісі мен астыңғысы көбейтілген кезде сенен ортасындағы мүше шығу керек, ең соңғы қосындысы. Ары қарай 7x-тен 2 деп кері таңбаға теңестіресің, 5x-тен плюс 4 деп кері таңбаға теңестіресің. Осы жерде x-тен болады 2 бөлінген 7-ге, ал мына жақта x-тен болады 4 бөлінген 5-ке. Осылайша бізде теңдеудің жауаптары шығады. Бұл әдіс өте оңай және өте жеңіл болып келеді. Обычно бізде бұл көбейтші жіктеу мынандай формамен жүруші еді, виеттің мынандай формасы бар бізде, или болмаса жаңағы жіктеудің әдісі бар. Мысалы ax квадрат плюс bx плюс тең 0 түрінде берілсе теңдеу, бұны жіктеп алуға болады деп айтады да. Оны жіктеу үшін біз x1 x2 тауып алушы едік, иә, арай мына формула салатын. Мысалы x минус x1 x минус x2 деген формула салып жіктеп отыратын. Бұлар, бірақ бұл ескі әдіс. Қазіргі
квадрат 3 мүшені сызықтық көбейтіше жіктеу үшін саған ең оңай, ең жеңіл әдіс осы әдіс болып табылады. Яғни бұны ағылшынша атын жаңағы факторизейшн деп қысқартып, қысқаша айтамыз. Квадрат 3 мүшені сызықтық көбейтіше жіктеу деген ұзақта. Сол үшін қысқаша ғана осылай айтамыз. Сіздермен боламын мен, Нұрғазы Сәрсенбекұлы. Келесі сабақта көріскенше, сау сәлеметте болыңдар.